Құрметті қауым, ардақты ағайын, ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Наурыз жылбасы, халқымыз ежелден тойлаған көктем мерекесі. Бұл халық асыға күтетін аса ерекше мейрам. Қыстың ызғары қайтатын, көктем шуағын төгетін сәт. Табиғат түлеп, тіршілік қайта жаңаратын мезгіл. Еліміз әз наурызды әрдайым ырысты ынтымақтың бастауына балаған. Алыстаған ағайын, ұлыс күні татуласып, қайта қауышқан. Жұрт бір-біріне ақжарма тілектерін айтқан. Көпшілік ортақ дастарханынан дән татып, қариялар жастарға батасын берген. Бабаларымыз наурыз тойын жасампаз еңбектің мейрамы санаған. Бұлақтың көзін ашып, ағаш отырғызған. Елге пайдасы тиетін игі істері атқарған. Бір сөзбен айтсақ, ұлыстың ұлы күні жаңа өмірдің жаршысы. Бұл мейрамды халқымыз тұтас ел болып, бір ұлт болып, тіліне және дініне қарамай түгел тойлайды. Наурыз кезінде бүкіл елге ортақ құндылықтар дәріптеледі. Яғни, әз наурыз нағыз халықтық мейрам. Бауырмалдық, жанашырлық, сыйластық, отаншылдық сияқты қасиеттің бәрі осы ұлық мерекеде көрініс тапқан. Біз ата жолын жалғаған жұртпыз. Мен дәл бір жыл бұрын тын бастама көтердім. Елімізді түбегейлі жаңғырту үшін ауқымды реформалар ұсындым. Халық бұл бастамаларды қолдады. Біз жоспарымызды бір жылда табысты жүзеге асырдық. Референдум арқылы конституцияға маңызды өзгерістер енгіздік. Билік жүйесін қайта жасақтау үшін маңызды саяси шаралар іске асырылды. Кеше ғана өткен мәжіліс пен мәслихаттар сайлауы бүкіл реформаларымызды алға бастайтын өте маңызды қадам. Бұл сайлау ауқымды өзгерістердің лайықты жалғасы. Осылайша мемлекетіміз жаңа дәуірге қадам басты. Жалпы еліміздің жаңа саяси келбеті қалыптасты. Тарихи сәт ұлыстың ұлы күнімен тұспа-тұс келіп отыр. Мұның зор символдық мәні бар. Жаңа Қазақстанның бүгінгі бейнесі әз наурызбен толық үндеседі. Яғни, ұлыстың ұлы күнінде қасиетті отанымыз мүлде жаңа сипатқа ие болды. Мұны дүние жүзінің көптеген елдері мойындап отыр. Енді саяси жүйесі толық жаңғырған еліміз тың қарқынмен дамиды. Бұл реформалар экономиканың өсуіне, халық табысының артуына жол ашады. Реформаларымыз міндетті түрде жалғасын табады. Біз жан-жақты дамыған, қуатты мемлекет боламыз. Бұл негізгі мақсатымыз. Азаматтарымыздың көзқарасы әртүрлі болғанымен, барлығының тілегі бір. Бұл елдің амандығы, мемлекеттің жарқын болашағы. Біз осы ортақ мақсат жолында бірлесіп еңбек етеміз. Алда атқаратын жұмыс көп. Біз бір ел болып іске кіріссек, алынбайтын асу жоқ. Мен жасампаз халқымыздың келешегі жарқын болады деп сенемін. Мемлекеттің мүддесі бәрінен қымбат, бәрінен биік. Біз жастарымызға қамқор болып, оларға барынша жағдай жасаймыз. Мен жастарға сенемін. Оларға зор үміт артамын. Ел болашағы өскелең ұрпақтың қолында. Ендеше туған елімізді бірге дамытайық ағайын. Қадірлі қауым, бірлік түбі береке дейді халқымыз. Қоғамда келісім және татулық болса, еліміз көздеген мақсатына жетеді. Біздің мақсатымыз айқын. Бұл әділетті Қазақстанды құру. Осы жолда бәріміз бір кісідей жұмылайық, ардақты ағайын.
Бил касиеті Рамазан айы ұлыстың ұлы күнімен қатар келді. Ораза ұстайтын жамағаттың ниеті қабыл болсын. Әр шаңыраққа қыдыр қонып, бақ дарысын. Жаңа жыл құт береке әкелсін. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын.